Пакистан әскері мен полициясы Карачидің халықаралық әуежайын тәліптерден босатты. Содырлар жүк тасымалдаушылар мен VIP-рейстерге арналған ескі терминалға осыдан шамамен 17 сағат бұрын шабуыл жасады. Соңғы мәліметке қарағанда арнайы операция кезінде 27 адам қаза тапқан. Солардың 10-ы террористер. Пакистан қарулы күштерінің генерал-майоры Ризван Акхаттардың мәлімдеуінше шабуыл жасағандар этникалық өзбектер. Бірнеше сағатқа созылған атыс нәтижесінде 7 лаңкес оққа ұшса, 3-і өздерін жарып жіберді. Құрбандардың ішінде әуежай күзетшілері де бар. Шабуылды пакистандық тәліптер өз мойнына алды. Айтуларынша, бұл қастандықты олар өз ауылдарын бомбалаған үкіметтен кек алу үшін ұйымдастырыпты.